Көзімнен жас емес, қапқара қанағып жатыр. Мұнайлы Астана деп айдар таққан Атыраудың басты проблемасы COVID-19 бен пневмония емес, күкірт болып тұр. Мұнай компаниялары ауаға жіберген күкірт сутектің кесірінен қаншама адамның ұйқысы қашты, басы ауырып жүр, аллергия тіпті кейбірі ұйқысынан оянбай қалып жатыр. Бұл журналист Тәуірбек Бозекеновтің Facebook парақшасына жариялаған жазбасынан үзінді. Жазылған пікірді жергілікті халық растады. Айта-айта Алтайды Жамал апай қартайдының күйін кешкен күрмеулі мәселені көтерген Тәуірбектің мақаласы билік өкілдері мен бұқаралық ақпарат құралдарының назарына ілікті. Экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзұм Мырзағалиев проблеманы көтеріп, онлайн конференция өткізді. Әрі қарай тілші тарқатсын. Осылай мұнай компаниялары мұнайды өңдейтін зауыттар осылай таңғы жуып Атырау қаласына түтін жібереді. Мына түтіннің дейтін иісі дейтін бар ғой, невыносимо дейді ғой орыстар, сондай ащы иіс, сондай мұрынды қуушы береді. Бейне жазба таңғы сағат 5-те түсірілген. Видео авторы Тәуірбек Бозекеновтың сөзіне сүйенсек, улау процесі сағат 6-ға дейін жалғасады екен. Тұрғындардың басым бөлігі бұл жағдайдан хабардар болып шықты. Жанай Хайын жарыса жазды. Не масқара, неге тексермейді, именно қай компания екенін. Осылай жалғаса беретін болса, ол компанияны жабу керек, халықты қырмай. Күкірт деген Атыраудың символына айналғалы қашан. Мұфтахтияров ағамызды Атырау халқының қазанның ішінде тұрғанда өмір кешіп жатқан, ұйықтаса оянбай қалатынын айтудан кенде емес, бірақ халыққа жаны ашып жатқан билік жоқ, таскерең болып қалған. Атырау халқының тең жартысы ауру, сырқау, мүгедек. Терезе ашудан қалдық қой, шіріген жұмыртқаның есі өткір. Кондерден қорқамыз. Батыстың қаһармандары неғып бас көтермей бұған жол беріп қойып отырсыздар. Өздеріңе өздерің жандарың ашымаса, ешкім сендер үшін саусағын қыбырлатпайды. Бір жазбаның өзіне 162 адам пікір қалдырды. 446 адам өзінің парақшасына бөліскен. Бәрінің айтары бір: қолқаны қабатын жағымсыз иістен арылсақ дейді. Бұл проблема індет көршіген шақта жығылғанға жұдырық болып тұр. Қош. Бір анығы, мұнайлы Астананың халқы ұлы ауаға тойды, әбден мезі болды. Күрмеулі мәселе бақ бетінде дүмпу жасап, министрлікке жетті. Сөйтіп арнайы рейттер ұйымдастырылды. Міне нақты нәтижесі 0,102. Бұл қазір өзі ауа құрамында рұқсат етілген шоқ шоғылымдан шамамен 100 есе асып тұр деп айтуға болады. Шамамен. Біз қазір Астрахан Атырау тас жолындамыз. Сіздер естіген сұмдық. Бана бүкіл Атыраудың мусорларын төгетін жерге бардық. Ол жерде түтін иісі шықса, кәдімгі ыстың иісі. Мына жерде енді таза кәдімгі боқтың иісі ғой енді. Сұмдық, мына иіс Атырауға газ болып барады екен. Сосын сондай Атыраудан соңынан иіс шығады, сосын бас ауру. Қолқаны қабатын иіс, міне мен жөтелін басып кетірді, қайттан басталып отыр мына иісті. Ақпарат расталды. Проблема Қазақстан мұнай сервис компаниялар одағының төралқа төрағасы Рашид Жақсылықовтың да назарына ілікті. 120 жылдан бері Атыраудың қойны қонышын армансыз ақтарып келеміз. Бастапқыда 25 миллион тонна мұнай өндірдік. Қазір Қазақстан өндіретін 90 миллион тоннаның тең жартысы Атырауда шығады. Қала шетіндегі Қарабатан деген ауылда химиялық зауыттар, өндірілген өнімді дайындайтын зауыттар бәрі бір жерге шоғырланып алған. Сосын ілеспе газды пайдаланбай, ауаға жағып жатқандардың көбі шетелдіктер емес, өзіміздің компаниялар. Газды ауаға жағу оттегіні өртеп, экологияға орасан зиян келтіру. Ал эколог Махамбет Кәкімовтің айтуынша, денсаулыққа қауіп келтіретін күкірт емес, күкірт сутегі екен. Ол адамға бірден әсер етпейді. Жылдар бойы біртіндеп тыныс жолдарын жауып, организмді тұншықтырады. Сондықтан көп адамдар ұйқысынан оянбай қалып жатады. Дәрігерлер жүректен тыныс жолы нашарлаудан көз жұмды дейді. Ешқашан күкірт сутегінен уланып қайтыс болды деп айтпайды. Қаланы улап жатқан үш ошақ бар. Алғашқысы мұнай компаниялары. Мұнайлы аймақта бірінші санаттағы қауіпті кәсіпорындар саны 147-ден асып жығылған. Ал 90-шы жылдардың басынан бүгінге дейін жер қойынан өнім өндіруші компаниялар қоршаған ортаға 4 миллион тоннадан астам зиянды заттарды тастаған. Екінші ошақ ол қаладан шыққан тұрмыстық қалдықтарды көмуге арналған полигон. Оның құрамында күкірт сутек 100 есе көп. Соңғысы қаланың шетіндегі қалдық суларды төгетін булану алаңы. Бұл алаң 1978 жыл салынған. Содан бері күрделі жөндеуден өтпеген.
Осы уыттардың барлығы ауаға, топырақ пен суға, адам денсаулығына әсер етуде. Осыдан бірнеше күн бұрын экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзұм Мырзағалиев Атырау облысының экобелсенділермен онлайн жиын өткізді. Бір жарым сағатқа созылған онлайн конференцияға қала әкімі Қайрат Оразбаев, Атырау мұнай өңдеу зауытының бас директоры, өзге де атыраулық жауапты мекеме өкілдері қатысты. Бүгін өте өзекті мәселелер талқыланды, бірнеше пікір айтылды. Меніңше бұл өте жақсы жиын деп айтуға болады. Енді алдымызда тұрған өзекті мәселелер көп, шешілмейтін мәселелер өте көп, баяғыдан келе жатқан шешілмейтін мәселелер. Енді тез арада 1-2 жылдың ішінде бүкіл Атыраудың мәселелері шешіледі деп ешкім айта алмайды, мен де айта алмаймын. Неге десеңіз, ол біраздан енді болып жатқан күрделі мәселелер. Дегенмен баршамыз сол мәселелер шешуге енді атсалысуымыз қажет, біз соған дайынбыз. Сондықтан да енді аяқ жанда барлықтарыңызға алғысымды білдіремін. Екі аптаның ішінде осы жаңа айтылған жол картасын әзірлеп дайындайық, жаңа әзірлеп дайындап талқылайық, сосын нақты жұмысқа кірісейік. Проблеманы шешу үшін нақты жоспар жасақталмақ. Сондай-ақ, облыстың экология жанашыры Арман Хайрулин 2021 жылда экология жылы деп бекітуді ұсынды. Айтылған пікірдің нақты қашан іске асатыны белгісіз. Бір анығы, атыраулықтарға әзірге лас ауаны жұта тұруға тура келеді. Гүлфани Ерсайын, Атырау арнасы.